Жаңа әліппе негізіндегі қазақ тілі емлесінің ережелеріне қатысты сауат ашу бағдарламасы армысыздар. На телеканале «Алау» программа «Сават Ашу». Мы постараемся научить вас читать и писать правильно по новому алфавиту. Жаңа сабаққа көшпестен бұрын, өткен сабақты өткен, емле ережесіне сәйкес, бөлек жазылатын сөздерге көз жүгіртіп, есімізге түсірейік. Давайте вспомним примеры из прошлого урока. Жиналысқа дейін, қалам мен қағаз, кітап пен дәптер. Есік алды, үй арты, көпір асты, үстілдің үсті. Қала маңы, базар жаны, аула іші, қора сырты. Жүрек тұсы, ауыл шеті, өзен бойы, тұла бойы. Қас батыр, шынжыр балақ, шұбар түз, қара тер. Ал енді бүгінгі күнгі жаңа тақырып, бірге жазылатын сөздер емлесіне тоқталайық. А сегодня мы будем проходить слова, которые пишутся слитно. Екі түбірден құралған, бір ғана зат пен ұғым атауы бірге жазылады. Название одного предмета, который состоит из двух корней, пишутся слитно. Көкөніс, шекара, жертөле, бағдаршам, сусабын. Екінші сыңары лық, лік, дық, дік, тық, тік қосымшасымен келген қоғамдық әлеуметтік лексика бірге жазылады. Общественная, социальная лексика с окончаниями лык, лик, дык, дык, тык, тык пишутся слитно. Осы емле ережесіне сәйкес мысалдар легі. Примеры по этому правилу правописания. Орта азиялық, жер жүзілік, арам пиғылдық, бүкіл әлемдік. Ар ер қосымшасымен келетін әдет ғұрып, кәде атаулары бірге жазылады. Название обрядов, обычаев с окончанием ар, ер пишутся слитно. Мысал сөздерге кезек берейік. Примеры по этому правилу. Ауыз – ашар, атқа – мінер. Лар, лер, дар, дер, тар – тер қосымшасымен келетін ботаникалық, зоологиялық атаулар бірге жазылады. Ботанические, зоологические названия с окончанием лар, лер, дар, дер, тар, тер пишутся слитно. Мысалдар легіне назар аударайық. Сөздерді оқып, жаттығыңыздар. Давайте приведем теперь примеры. Балық қоректілер, жалан көзділер, ағаш кеміргіштер. Келесі кезектегі бірге жазылатын сөздерге тоқталар болсақ. Ғыш, күш, ғыш, гүш қосымшасымен келетін құрал сайман және техника атаулары бірге жазылады. Название инструментов и техники с окончанием гүш, күш, ғыш, гүш пишутся слитно. Осы емле ережесіне сәйкес мысал келтірейік. Примеры по этому правилу правописания. Кеспе кескіш, сабын салғыш, өрт сөндіргіш. Т, Т, Д, Д, Па, Пе, Ба, Бе, Ма, Ме, Ыс, Іс, С. Ғы, Г, Х, Х қосымшасымен келетін лексикаланған тұрақты тіркестермен зат атаулары бірге жазылады. Устойчивое сочетание и название предметов с окончанием Т, Т, Д, Д, Па, Пе, Ба, Бе, Ма, Ме, Ыс, Іс, С, Ғ, Г, Х, Х пишутся слитно. Осы емле ережесіне сәйкес
Масалдар лего. Примеры по этому правилу правописания. Креберес. Кун курес. Ауа сызгы. Баукеспе. Жан бағыз. Бүрі ойнақ. Бүгінге осы. Басқа да емле ережелеріне біз келесі сабақта тоқталатын боламыз. Сауат ашу бағдарламасын жіберіп, алмаңыздар. Құрметті көрермен, латын графикасы негізіндегі қазақ әліпбиі мәселесі аясындағы сауат ашу бағдарламасын Алау телеарнасының ресми ақпараттық порталынан да тамашалай аласыздар. Дорогие зрители, а также программу «Сауат ашу» вы можете посмотреть на официальном сайте телеканала «Алау».